Сәлем достар, бүгін сіздермен бірге үй жағдайында өте жұмсақ, дәмі керемет өзбекше лепешканы дайындайтын боламыз. Жай ғана қарапайым өнімдермен осындай керемет дәмді болып шығатынына таң қаласыз. Қалсаңыз тапсырысқа пісіріп сатуға да болады. Алдымен ыдысымызға жылы суымызды құямыз, үстінен жылы сүтімізді құямыз. Ашытқыны салып, үстінен қант салып, тұзымызды саламыз бір қасық. Ертілген сары майымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Барлық ішіндегі қант пен тұз еру керек. Енді үстінен електен өткізілген ұнды аз-аздан қосамыз. Жаймен қолымыздың көмегімен жұмсақ қамыр илеп шығамыз. Қамырымыз біріккенше жұмсақ етіп осылай илеп шығамыз. Мейірі қанғанша жақсы қамыр илеп шығу керек. Енді қамырымыз біріккеннен кейін үстінен сұйық майымызды қосып, тағы бір басып аламыз. Қамырымыз ыдысымызға жабыспай әдемі болып көтерілу үшін. Міне жұп-жұмсақ бізде қамыр иленіп шықты. Ешқандай іртігі жоқ, жұп-жұмсақ. Енді бетін жауып 2 сағатқа алып қоямыз. 2 сағат өткеннен кейін бізде осындай жұп-жұмсақ, 2 есе ұлғайған әдемі қамыр көтеріліп шықты. Енді қамырмен жұмысымызды бастаймыз. Жұмыс жасайтын үстеліміздің үстіне ұн сеуіп, қамырларымызды бөліктерге бөлеміз. Бірдей бөліктерге бөліп, менде осы жолда 10 бөлік шықты, 10 лепешка жасайтын боламын. Барлығын таразыға салып, өлшеп алдым. Менде шамамен 100-120 грамм әрқайсысы сондай болып шықты. Енді осы қамырларымыздың барлығын дөңгелек етіп формасын келтіріп аламыз. Ары қарай лепешка дайындау үшін. Осылай етіп барлығын дөңгелек қылып шығамыз. Енді противенге пергамент қағазына жайып, арасын ашып, өйткені ол көтерілетін болады. Осылай қойып шығамыз барлығын. Бетін жауып 20 минутқа тағы да қоя тұрамыз. Көтерілу керек. Мінекей әдемі болып көтерілді. Енді саусақтарымыздың көмегімен ортасын осылай етіп басып шығамыз. Жан-жағын баспаймыз, ортасын басамыз. Барлығын осылай басып шығамыз. Енді көтеріліп кетпеу үшін вилканың көмегімен тағы да басып шығамыз, осылай узор етіп. Енді үстінен жұмыртқаның сарысына сүт қосып, осылай кисточкамен жағып шығамыз. Жылтыр болып, әдемі болып, қып-қызыл болып пісу үшін. Барлығына осылай жағып шығамыз. Енді күнжіттің қарасын ортасына сеуіп, ақ күнжітпен шеттеріне сеуіп, қызып тұрған пешке 180 градусқа 25 минутқа пісіріп аламыз. Міне, біздің лепешкалеріміз осылай жұп-жұмсақ болып шықты. Хош иісті, өте дәмді. Дайындап көруге сіздерге кеңес беремін. Барлығына ұнайтыны сөзсіз. Келесі рецептте кездескенше сау болыңыздар.